Сәлеметсіздер ме? Мен Жапашева Ләззат Рахымжанқызы болам, Талдықорған қаласынан. 8 желтоқсан 2019 жыл Талдықорған қаласына Жанболат Мамайдың өкілдері келіп партияларын насихаттады. Сол жерде мен қойдым сұрақты. Не себептен қазір жалпы халық көтеріліп атқанда халықтың назарын басқа жаққа бұруға сендер амал жасап атсыңдар? Қолдарында программаларың бар ма? Жоқ, программамыз жоқ дедіңдер. Енді программаларың жоқ болса, не үшін сендер Талдықорғанға келдіңдер? Әмбе жинап алған 5 көп балалы ана 2 инвалид болды. Жалпы санасында 8 адам. Сонда былай өмір тәлкегіне түскен азаматтарды неге сендер басқа жаққа бұрып алып кетіп барасыңдар? Өздерің білесіңдер, сіздердің партияларыңыз болашағы жоқ. Соған мен өз көзіммен жеттім. Себебі менің қойған сұрағыма жауап бермедіңдер. Тек қана сол жерде отырып атажұрты жамадыңдар. Атажұрт деген оңбаған, атажұрт деген азғын, атажұрт деген сатқын дедіңдер. Сонда бүткіл әлемге халықты құтқару үшін фашистік әрекетін әшкерелген ана Қытайдың. Сонда олар азғын болды ма, сатқын болды ма? Және де сенің ашып атқан партияның болашағы жоқтығын көзім жетті. Себебі сенің партияң мына өкіметте отырған біреулердің лоббиісің сен. Сен соларды қазір мына Қазақстанда үлкен өзгеріс болайын деп атқанда, соларды құтқарып қалу амалдарын жасап атсың. Осы партияға кіргізіп, ертең қайтадан сол өкіметке отырғызбақшысың. Қатқа отырғызбақшы. Сондай арам ойың бар сенің. Бір қазақ, жалпы қазақ, жалпы қазақ бір қазақ емес пе еді? Неге сен осы Қазақстанда қаншама азаматтар көтеріліп отыр, солардың қозғалыстарына қосылмайсың? Шын жүзінде сен халықты ойласаң. Ана Рысбек Тоқтасын деген өкілің сол жерде столды тоқпақтап тұрып, ата жұртты балағаттады. Сенің өкілдеріңді жібергенде не себептен үйретпейсің мәдениет сақтау керек екенін? Ол ата жұрттың қандай сендерге жасаған жаманшылығы бар? Ұят емес пе? Сол себептен Жанболат Мамай, сенің партияң қылмыскерлерді қорғап қалатын партия болып тұр. Ол мына Нұр Отанның клоны. Сенуге болмайды сенің партияңа. Сен сол партия ашам деп, мына халықты көтеріліп атқан халықты басқа жаққа бұрып алып кетпекші амалың сенің? Тоқтат мына партияңды. Қажет жоқ оның халыққа.